мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Тәжікстан президенті Имамали Рахмонның шақыруымен Душанбеге жұмыс сапарымен барды. Сапар аясында президент Орталық Азия мемлекеттері басшыларының 5-ші консультативті кездесуіне және халықаралық аралды құтқару қорының құрылтайшы мемлекеттер басшылары кеңесінің отырысына қатысады деп жоспарланған. Мемлекет басшысын Душанбе әуежайында Тәжікстан премьер-министрі Кохир Расулзода қарсы алды. Президент сапары 2 күнге созылады.